Сәлем, қыздар! Сіздермен бірге Төребек Алия. Бүгін сіздерге Қытайдың атақты сайты Пиндуодуодан алған заттарыммен бөлісемін. Мұнда бірінші менде детский двойка. Ең алғашында мен сіздерге сайттағы суретін қалдырдым, сол суреттен қарасаңыздар болады. Дәл суреттегідей качествосы, барлығы күшті болып келді. Ешқандай жерінде артық жіптері жоқ. Кішкене киімнен красканың иісі шықты, бірақ бір күннен соң иісі кетіп қалды. Екінші затым мұнда ақ юбка, жазға арналған. Бірақ бұл юбка енді менде шамалы жұқалау, астары болған жоқ, бірақ качествосы да бұның да жақсы болып келді. Ұзындығы тізеден түсіп тұрады, жазға кигенге өте тамаша. Келесі затым ақ футболка. Менде 5 жасар қызға алдым, 130 размерде алдым. Размері тура келді. Күшті, матасы салқын тартып тұрады жазға. Келесі затым бұл үйге кигенге двойка, футболкасы мен шалбары. Енді бұл затым менің өте күшті болып келді, қыздар. Бұлар менде клиенттің заказы. Мына двойканың матасы ХБ, ешқандай да денені терлетіп, денені қыспайды. Мұнда видеоға толық түспеді, бірақ сапасы өзім ойлағаннан да күшті болды. Клиентіме қатты ұнады осы заказы. Жазға үйге кигенге өте тамаша. Қыздарыңызға, өздеріңізге алсаңыздар болады. Менде XL размерде. Келесі затым мұнда детский двойка. Менде 10 жасар қызға 150 размерде бердім. Ровно келді заказым. Бұл да клиентке ұнады. Мұнда футболкасы ХБ матадан, денеге жайлы тұрады. Астындағы шалбары жұмсақ, джинсиі қатты емес, денеге жайлы. Шамалы аздап красканың иісі болды, бірақ ол бір күннен соң кетіп қалды. Джинсидің белінде резинасы бар. Өте тамаша, клиентіме шап-шақ болды. Бұл заказым өзіме де қатты ұнады. Келесі затым бұл да двойка. Бұл да клиенттің заказы. Футболка мен шалбары. Қараңыздар, қандай тамаша, денеге салқын тартады. Бұның енді мен матасын түсінбедім, бірақ ХБ емес, кішкене денеге салқын тартып тұрады. Балағында осындай қысатыны бар. Бұл да клиентіме ровно келді. Қыздар, сіздер де осы мен алған заттарымды көріп, сіздер де дәл осы заттардан заказ беріп алдыруларыңызға болады. Міне, футболкасы, алдында суреті анық. Бұл да күшті болды. Мұнда футболка мен шалбары екеуі бірге жүреді сайтта. Келесі заказым мұнда пижама, 4 пижама. Бұл пижаманың да матасы салқын тартады. Күшті, өзіме қатты ұнады бұл пижама. Бұл да клиентімнің заказы. Клиентім де бұл затын көріп қатты қуанды. Шортиімен, тоникасымен, ұзын лосина шалбарымен, футболкасымен күшті болды. Бұл да дәл жаңағыдай пижама. Екеуін бір магазиннен алдым. Сіздер де дәл осы пижамадан суретке түсіріп алып, сайттан заказ беріп алдырсаңыздар болады. Я болмаса мен арқылы алдырсаңыздар да болады. Төменде байланыс номерін қалдырамын. Сол номерге хабарласып, өзіңіз қалаған заттарыңызды алдырсаңыздар болады. Мұнда ер балаға арналған кроссовки, жазға киюге арналған. Бұл да күшті, размері ровно келді. Видеода қарағандарыңыздай сапасы, барлығы күшті болып келді. Қыздар, сіздерге осы заттар ұнаған болса, арнама тіркеліп, лайк, комментарий қалдырыңыздар.